Атырауда 80-ге жуық шаруашылық тасқыннан зардап шекті. Индер ауданында бір шаруашылықтың 17 гектар шөп алқабы шіріп, жарамсыз болып қалған. Қазіргі таңда арнайы комиссия шаруалардың өтінішін қабылдап, келтірілген зардапты есепте жұмыстарын жүргізіп жатыр. Көп жылдан бері Рашид Есболсынып жоңышқа егумен айналысуда. Ол әдеттегідей мамыр айында егіске орақ салуға дайындалып жүрген. Дегенмен тасқын су 17 гектар алқабын шайып кеткен. Көріп тұрғанда енді бәрі осы бір күнде тек басып кетті, келді. Ештеңе жасай алмай қалдық. Енді оратын болып тек бастап атыр едік. Шамамен енді минимально айтқанда бір орнынан 250-дей рулон шығатын еді енді. Енді арыз бердік. Болат деп үміттеніп отырық енді. Енді бір жоқ дегенде бір 15 миллиондай шығынға қалып отырық. Жылда 2000 орама мал азығын дайындайтын егіс алқабы әлі кеппеген. Ендігі жерде мемлекет тасқын зардабын өтесе, қожалық жетекшісі бау-бақша егуді жоспарлап отыр. Бүгінде бұл шаруашылықтың иесі тиісті өтінімдерді тапсырды. Барлық құжаттар қабылданып, комиссияға ұсынылды. Енді мана зардап шеккен шығыны ауыл шаруашылық министрінің бұйрығы бойынша тиісті нормативтер бар. Өзінің құжаттар әрбір гектарына нормасы сол бойынша есептелініп, тиісті несі қайтарылады. Айта кетейік, қазіргі таңда Атырау облысында тасқыннан зардап шеккен 80-ге тарта шаруашылықтан өтініш түскен. Руслан Құмар, Айбек Қуандықұлы, ТДК 42, Атыраудан.